Ассалаумағалейкум, алты алаштың айбынды ұрпақтары, осы тойға жүрек жарды тілегін жүгетіп келген алтын асықтай ағайын, бүгін кешегі қандар құттықтасы, билер билескен қан сарайдың астында бір қолдың саласындай, бір кісінің баласындай болып Фархат аға мен Оразгүл жеңшеміздің қуанышына қуанып келген қадірлі ағайын, тойларыңыз құтты болсын, той иелерінің тұғырдасы мықты болсын, ағайын. Ай, бәрекелді, рахмет, қадірлі ағайындар, игі жақсылармен жайсаңдар. Бүгін, мінекей, керемет төрт қақпал Түркістанның ортасында, қан сарайда, бүгін, мінекей, қазақта керемет сөз бар, ағайын: қызыңды құтты орынға қондырғанша күт, ұлыңды отау иесі болғанша күт дейді. Алла тағаланың бұйрығымен, Алла нәсіп етіп, екі елдің арасына алтын көпір түсіп, 1000 жылдық құдалыққа қадам басқан екенсіздер. Құдалықтарыңыз мәңгілік болсын, ағайын. Мынау енді, құдай қалап, бүгін, мінекей, жақсы тілек, жақсы ниетпен келген барша игі жақсылармен жайсаңдар, бүгінгі қуаныш сіздерге де жұғысты болсын, ағайын. Ай, бәрекелді, рахмет. Шаңырағы аталы, дастарханы баталы, 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, ынтымағы ыдырамаған, түтіні тұман ұшқан Арғын елі, Абдырайымовтар әулеті, Фархат ағам мен Оразгүл жеңшемнің көктен тілегенін Құдай жерден беріп, ұлыстың ұлы күнінде бауыр еті қызының тұяғы қатайып, керемет елмен құда болдық, ағайын. Ондай болса, бүгінгі, мінекей, керемет осы екі жастың өміріне өнеге болатын, әулеттің көшін алға тартқан абыз аталарымызды, ақ жаулықты азиз аналарымыздың ақ тілек батасымен бастаған жөн сұрап тұр, ағайын. Өйткені осы екі жастың өміріне өнеге болады, өмірлеріне ашық болады, құтты қадам болады деген ниетпенен әулетіміздің үлкендерін шақырып, арнайы той аштыртқан жөн санап тұрмыз, ағайын. Ұнатамын өмірдің ойғырларын, сауық құрып, сайраңдап той қылғанын. Өмір керек көңілге шуағымен, өмір керек, басқаны қойдың бәрін дейді. Бүгін, мінекей, менің Фархат ағам мен Оразгүл жеңшем баладай көңілмен даладай дастархан жайды, ағайын. Құстың үстінен басқасының барлығы бар. Сол баяғы ата бабаларымыз аңсап кеткен сол бір дәстүрді дәріптеп, бүгін, мінекей, өзіміздің керемет көз алдымызда өскен қызымызды сол бір дәстүрге сүйене отыра ұзатайын деп ниет қылдық, ағайын. Осындағы барша игі жақсылар, сіздерге де осындай қуаныш жұғысты болсын дегім келеді. Бір шапалақ ұрып қойсаңыздар, той иелерін құрметтеп. Ай, бәрекелді, рахмет. Мынау енді Абай атамыздың керемет өлең шумақтары бар ғой: құлақтан кіріп бойды алар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Мынау енді осындай әндеріңіз болса, керемет, мінекей, ортаға шығып, осындай әндеріңізді паш етсеңіздер, бүгінгі қуаныш өз деңгейінде.